әншілер жанды дауыста ән айту керек. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Айгүл Қаппарова осылай деді. Халықалауысы тулип холды аралап, жаңа мекеменің тыныс тіршілігімен танысты. Ол мегаполисте халықаралық деңгейдегі шаралар өткізуге мүмкіндік туғанына қуанып отыр. Шымкентке сапармен келген Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Айгүл Қаппарова қаладағы бірқатар әлеуметтік маңызға ие нысандарды аралады. Халық қалауысы ашылғанына ай толмаған жаңа мекеме тулип холға да ат басын бұрған еді. Мұнда ол ұжыммен танысып, заман талабына сай салынған ғимаратқа таңданысын білдірді. Сондай-ақ басшылыққа концерт ұйымдастыратын әншілерге жанды дауыста ән айтуды талап ету қажеттігін айтты. Біз заңға, бәдет туралы заңға өзгерістер енгізгенде арнайы нормалар болды. Яғни әншілер жанды дауыспен айту керек. Егер де олар жанды дауыспен айтпаса, ол халыққа концерт берерден алдын ескерту керек. Оны өкінішке қарай көптеген мәдениет қызметкерлері, әншілер сақталмай жатады. Сондықтан біздің халық жанды дауыста, табиғи дауыста естуге лайықты. Сонда ән тыңдауға лайықты. Сонда ғана мәдениет өседі. Тулип холл шаһардағы сәулеті келіскен заманауи ғимарат. 2066 орынға шақталған нысанда халықаралық дәрежедегі іс-шараларды өткізуге мүмкіндік бар. Мұнда 435 адамды жұмыспен қамту көзделген. Тұрстан сарайы концерттік ұйымы болған дейін сол жерде жұмыс жасаған біздің шығармашылық ұжымды 98 адам осында келді. Одан бөлек біз алдыңғы сессияда 191 штаттық бірлік қарағанбыз. Ал алдағы болатын сессияға тағы да 134 штаттық бірлік қарап отырмыз. Мәдениет, тілдерді дамыту және архивтер басқармасы өнерпаздарды бір ортаға жинау үшін арнайы кастинг жариялапты. Қазіргі таңда конгресс холл кәсіби дәстүрлі әншілерді, термешілер мен күйшілерді жұмысқа шақырады. Нұрлан Пайызов, Алим Мәлік, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.